Бүгін өңірге еліміздің орталық сайлау комиссиясының төрағасы келді. Нұрлан Әбдіров алдымен нөмір 577-ші сайлау учаскесінің маңызды науқанға дайындығын тексерді. Балалар кітапханасына жайғасқан бөлімше қазанның аяғында құрылған. Дауыс беруге келгендер біріншіден кіреберісте кандидаттардың тізімімен сайлау жайлы ақпаратпен танысады. Нұрлан Әбдіров мұның өте орынды екенін, әрі учаскеде барлығы талап бойынша орналасқанын айтты. Мы должны создавать все условия, чтобы люди с инвалидностью, они не испытывали никаких проблем, они приходили, и им было все доступно. Когда они будут заходить, кто-то у вас встречает, есть там звонок или как это происходит? У нас дежурная. Есть дежурная. Администрация, да. Нөмір 577-ші сайлау учаскесінде мүмкіндігі шектеулі жандар үшін арнайы кабина қойылған. Оның іші өзгелеріне қарағанда кеңірек, ал құлағы нашар еститіндер үшін компьютері бар бөлек үстел дайындалыпты. Жалпы мұнда 1630 сайлаушы өз таңдауын жасамақ. Оның ішіуі алғаш рет дауыс бергелі жатыр. Учаскеміздің сайлаушыларына шақыру қағаздары уже таратылды. Мүгедек адамдар, сондай адамдар да бар, кәрі адамдар бар. Солардың заявлениесі бойынша үйлерінде дауыс береді олар. Біздің учаскемізде 11 көше бар. Ол Ульянов көшелері 34, 36, 44, Қазақстан Правда көшесі 70, Карим Сүтюшев көшелері 17, 18, 21. Және де Пушкин көшелері 43, 57, Конституция Қазақстан көшесі 5. Қоса кетсек, сайлау барысында тілшілердің жұмысына қатысты өзгерістер бар. 17 числа заработает норма, которая позволяет... 17-сінен бастап телеарнаның үш өкілі сайлау учаскесіне кіріп жұмыс істей алатыны туралы норма күшінен еді. Өйткені ол жақтан бір оператор мен екі тілде жазатын қос журналист келеді. Ал басқа бақ ұйымдарының тек бір журналистін кіргізуге рұқсат. Осыны ескерген жөн. Жалпы кітапханадағы учаскеде барлығы талапқа сай десек болады. Ал Абай атындағы мамандандырылған Қазақ мектеп гимназиясында орналасқан нөмір 662-ші бөлімше біраз сынға ұшырады. Нұрлан Әбдіров сайлау жәшігін басқа жерге көшіру қажеттігін көрсетті. Біреу бүйтіп мынаның ішіне сала салса болмайды ол. Жақсы. Ол ана жерде, кең жерде тұру керек. Кірген байқаушыларды, сосын бұқаралық ақпарат құралдардың өкілдері, оларды сіздер тіркейсіздер, оларды сіздер көресіздер, құжатын тексересіздер. Мына жерде міндетті түрде бір өкілдеріңіз отыру керек. Комиссияның мүшелерін анау бюллетен беріп тұрған адамдар тексереді, олардың қолын алады, өзінің қолын қояды, сосын сіздерге бюллетенді дауыс берушіге береді. Оларға ешкім бөгет болмау керек қой. Солай ғой. Дұрыс. Учаске өкілдері кемшіліктерді түзейтіндерін айтты. Бұл жақта 1577 сайлаушы дауыс береді. Алтынай Қазиқан, Ренат Шамшудинов, МТРК.